Е19-да бір тобының екінші курс студенті Матаева Лола. Мұқағали Мақатаев Шәмілге жазған хаттан үзінді. Шәміл-ау, хал жайымды білсең еді. Білмеймін, қайтерімді кім сенеді. 17-імде өшіріп алған отым, қайтерен қайта қарып жүрсе мені. Бір дертке ұшырадым бұл күнде мен, қоштастым сауығыммен, күлкімменен. Жүрегім жерік болған жағдайы бар, бір пәле жатыр білем бүлкілдеген. Ынтығып, ыңқылменен, күңкілменен, жеткізіп айту қиын құр тілменен. Бүгін маған 20 керек боп жүр, алдымда хор қызының іркілмеген. Белгілі, саған менің маубастығым, сабырсыз, аузы күйген албастымын. Кесемді алдыменен үрлеп алам, ыссы шайды аузыма алмас бұрын. Ойласам, талай-талай қыр басыппын, досым деп доңызбен де мұндасыппын. Шәміл-ау, қалың достан қалған сенен, қайтемін, ғашықпын мен, шын ғашықпын. Ғашықпын, ғашықпын деп білдірмедім, белгілі, білдіргенім, білдіргенім. Жарқ етіп шайдың оты шашылғанда, жалт етіп қарауға да үлгермедім.